Қазақ халқы жетім баласын еш уақытта қараусыз қалдырмаған. Бүгінгі күні бұл қағиданы берік ұстанып жүрген отбасылар жетерлік. Мәселен, Тобыл қаласындағы Дәндібаевтар отбасы бірдей 5 баланы бауырына басқан. Бір ерекшелігі барлығы да өзге ұлт өкілдері. Карима, бізде бұл өзінің ішін есімі Кристина. Менің ең бірінші алған 17-ші жылы алған Каролина, аты Көркем дейміз. Мына бала Айсара, ал Анна дейміз. Мынау Сағдат Станислав дейміз. Мына біздің Бота деген шебер қызымыз, Бэлла өзінің аты. Кен болсан, кен болмайсың деген ұстанымдағы Дәндібаевтар отбасы 5 бірдей ұл қызды бауырына басқан. Үйдің тұңғышы әйгерім көп балалы отбасында өсуді армандаған екен. Ата-анасы перзентінің тілегін ескере келе жетімдер үйінен бала асырап алуға бел буған. Алдымен апалы сінілі 2 бүлдіршінді, кейін тағы 3 баланы қатарына қосыпты. Бір күні бір келіп тұрмаған, анашым барлық баламаған жалғыздығыма қызығады дейді. А мен оларға қызығам дейді. Бауырының бар екен, олар сезіне мақтанбайды деп соны айтып келген еді. Сонда түсіндім, жаңа қызыма бауыр керек, жалғыз сұрап жүрген. Сосын енді шешім қабылдап шықтық қой. Алладан сұрап алып, тілеп алған балаларымыз енді осы. 6 баламыз бар вообще. 5 бала мінекей. 2-і ағайынды мінекей. Балалардың 2-і неміс, 3-і орыс этносынан. Олар қазақы ортаға үйренісіп кеткен. Ұлттық салт-дәстүрлерді жақсы біледі. Қазақша сөйлейді, қазақ мектебінде білім алады. Қарауысың ұлты бөлек, түрі бөлек, тілі бөлек, елі бөлек адамдарымыз ғой екі жақта да. Мысалы осыларды бір-бірімізге сіңудің өзі көптеген тәжірибені, тәрбиені талап етеді ғой. Иә. Соның бәрінен өттік Құдайға шүкір. Қазір балаларым инабатты, ешкімнің зияны жоқ. Өзіміздің қазақы, өзге балалардан, өзіміздің балалардан артық болмаса кем емес. Шындап келгенде 8 жастағы Бота үйдің еркесі, 3-ші сыныпта оқиды, жан-жақтан бимен де, спортпен де айналысады. Өскенде ата-анама бас көз боламын дейді. Бота, бос уақытында немен айналысқанды ұнатасың? Мен бимен, гимнастикамен айналысқым келеді. Ол біздің денсаулығымызға өте пайдалы. Ал өскенде кім болғың келеді? Дәрігер. Неге? Өйткені мен ана әкемді емдегім келеді. Мен анам әкемді тастамаймын өте. Отағасы Ердәулет вақтылық тәртіппен жұмыс істейді, десе де балалардың тәрбиесіне баса көңіл бөледі. Оларды еңбекқор, адал етіп өсіріп жатқанын айтады. Ал Сағдат отбасындағы жалғыз ұл болғандықтан әпкелерім мен қарындастарым үшін өзімді жауапты санаймын дейді. Мен енді жұмысым қазір 15 күн жұмыста сыртта жүрем, 15 күн үйдемін. Сол уақытқа кеткенде үйде өзі қожайын сол айтады дейді, мен үйдің иесімін деп осы бәріне что мені тыңдаңдар деп. Балалар шығармашылыққа жақын, қазақша әндердің біразын жатқа білет. Талантты ұл қыздардың өнеріне біз де тәнті болдық. Тәтті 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 тәтті, менің балапаным тәтті, жарысады өзіне қылықтары тәтті тәтті. Жас өрендер қазақ тілін небәрі 3 айда үйренген. Сабақ үлгерімі де жақсы. Бірі болашақта дәрігер, енді бірі құқық қорғау саласында қызмет еткілері келеді. Ал отағасы Ердәулет білікті де білімді болсын деп перзенттерін түрлі үйірмеге беруді жоспарлап отыр. Жанар Яжанова, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.